Қазақстан тағы жүлдесіз қалды. Биылғы 72-ші рет өткізілген ғалам аруы халықаралық байқауында никарагуалық 23 жастағы Шайнис Паласис 84 аруды басып озды. Ал еліміз атынан қатысқан Тамирис Заир үздік 20 қыздың қатарына кірмеді. Бірақ үлкен тәжірибе жинақтағанын айтқан 20 жасар Қазақстан аруы өзіне қолдау көрсеткен отандастарымызға алғысын білдірді. Қазақстан, қолдау көрсеткенің үшін рахмет, мен сені жақсы көремін. Бұл керемет тәжірибе және осындай ауқымды жобада сүйікті елімді таныстыруға тамаша мүмкіндік алдым. Әр қайсыларыңызға сенімдеріңіз үшін, махаббаттарыңыз үшін рахмет. Әлемнің ең сұлу 84 аруының бірі қазақ қызы кеше Сальвадорда өткен ғалам аруы 2023 байқауында ел намысын қорғаған бойжеткен Мисс Алматы 2022 және Вице-Мисс Қазақстан 2022 атақтарының егері. Маркетинг мамандығы бойынша екінші курс студенті 4 жылдан бері модель болып жұмыс істейді. 6 жасынан бастап музыка мектебінде домбыра мен фортепианоны үйренген 6 тілді меңгеріпті. Айта кетсек, әлем сұлуларын анықтайтын биылғы байқауда ерекшелік көп. Өткен жылдың тамызында қатысушыларға қойылатын талаптар әлдеқайда жеңілдеген. Яғни тарихта алғаш рет халықаралық додаға балалары бар әйелдердің қатысуына рұқсат берілді. Одан бөлек салмағы жағынан да толық қыздар, яғни плюс сайз модельдерде бағын сынауға мүмкіндік алды. Ең қызығы, нәзік жандылар бақ сынайтын байқауда Нидерланд пен Португалия атынан трансгендерлер қатысты. Келесі жылы ғалам аруы байқауы Мексикада өтеді.